Қалғай аймақта тұрсаңыз, енді дәрі-дәрмек алу үшін қалаға барудың еш қажеті жоқ. Мынадай гексакоптерлер сізге керекті препаратты үйіңізге дейін жеткізеді. Сәтбаев университетін әзірленген бұл дрон жайлы бүгін толығырақ тарқатып айтамыз ендеше. Пилоттық жобаның макеті 12 ай дайындалған. Негізгі мақсаты алғашқы медициналық көмекті дер кезінде көрсету. Ғалымдардың өнертабысы кез келген жағдайға бейімделіп жұмыс істей береді. Тіпті қолайсыз ауа райы да кедергі емес. Қаланың ішінде мен ауылдағы инфраструктураның айырмашылығы өте көп қой. Қаланың ішінде үйлер бар, талдар бар, сындар бар, өте көп кедергі. Соған қарамастан біздің дрон солардың бәрін айналып өте алады. Сондықтан да біз бірінші сынақты бұсында қолданып өткіземіз деген мақсатпен бастары салып едік. Өкіс айтты, біздің ауданның ішінде 3,000 адам бізге дәрі алып тұрады. Дрон 500 грамм қорапты діттеген жерге жеткізеді. Тоқтамастан 3 сағат ұшады және 5 шақырымға дейінгі қашықтықта еркін бағындырады. Инновациялық жобаны іске асыруға 10 адам жұмылдырылған. Біз енді дронның техникалық параметрлерін күшейткіміз келеді. Қазір жүк салмағын 500 граммнан 5 келіге дейін арттыру үшін ізденіп жатырмыз. Жобаның масштабын кеңейту негізгі міндетіміз. Қазір жоба авторлары дронның ұшу мүмкіндігін жетілдіру үстінде. Алдағы уақытта жеткізуші коптердің ұшу ұзақтығын 100 шақырымға дейін ұлғайтуды көздеп отыр. GPS жүйесі орнатылған дрон дәрі-дәрмек тасымалшығының едәуір азайтып, уақыт үнемдемек.